Әрлі өнімдерінен өзгесе өзімізде өндірілет. Цемент, бетон, гипс пен қоспалар сияқты құрылыс материалдары ішкі нарықты толық қамтып отыр. Бірақ сырттан келетін тауар түрі әлде болса көп. Сондықтан бағалары 6,5%-ға дейін қымбаттаған. Бұл ұлттық статистика бюросының мәліметі, ал сала министрлігі былтырға қарағанда импорт азайғанын айтады. Биыл 1-90-да 230 миллион долларға құрылыс материалдар сатып алынған. Бұл өткен жылдың дәл осы уақытмен салыстырғанда шамамен 10%-ға аз. Керек жарақ негізінен Ресей, Қытай және Өзбекстаннан келеді. Осылайша қазір отандық өндірушілердің елді қамту үлесі 68% болса, импорттың үлесі 32%. Сыртқа сұқтанбау мақсатында 2029 жылға дейін құрылыс материалдарын шығаратын 170 жоба іске қосылмақ.